Ал жыл басынан бери шамамен 2500 облыс тургуну банкрот болгон ырастауга өтүнүш жазган. Бирок көбүнүн суранысы кабылданбапты. Нәтижесінде небәрі 212 азамат мақұлдау алған. Сарапшылардың есебінше түрлі кедергілер орын алмаса, бұл сан әлдеқайда көп болып, біршама азаматтың қарызы кешірілер еді. Жалпы өзін банкрот деп жариялау қаншалықты дұрыс? Тілшіміз анықтап көрді. Сұранысқа ие рәсімдердің бірі соттан тыс банкроттық. Ал азаматтардың өтініштерінің қабылданбауына көп нәрсе себеп болады. Солардың бірі шағым түсірушілер өтініш берген кезде қарыз мөлшерін дұрыс көрсетпей, тексеріс барысында ол қаржы ұйымдарының ақпаратымен сәйкес келмей жатады. Ағымдағы жылдың 3 наурызынан бастап облыстық мемлекеттік кірістер органдарына соттан тыс банкроттық рәсімін қолдану үшін 2458 өтініш келіп түскен. Нәтижесінде бүгінгі күні 400 миллион теңгеден астам берешегі бар 212 азамат банкрот деп танылған. Оның ішінде ең көп банкроттардың саны Көкшетау қаласы бойынша. Жалпы қарызын өте алмай жүргендерді банкрот деп тану қаншалықты дұрыс? Жаңашылдықтың оң тұстары бар ма деген сауалды тұрғындарға қойып көрдік. Әрине қажет шара ол. Халықтың жағдайын ойлау керек. Оны кешіруге болады. Бір лет болсын, бір лет болсын. Ол постоянно емес әсіресе, әрине. Бір лет болса да кешіруге болады. Енді семьясы көп балалы аналар шы. Олар төлей әлі ме? Төлей әлмейді. Енді бұл үкіметтің халыққа деген көңіл бөлгені, халықтың қамын ойлағаны, ол енді кешіреді деп кредитті бетал жоғала беруге тағы да болмайды. Кредит алу үшін ойлану керек. Мәжіліске берешекті реттеу туралы құжаттар қосымшасының міндетін алып тастау жөнінде ұсыныс айтылды. Атап айтсақ, соттан тыс банкроттыққа жататын қаржы ұйымдарының тізбесін кеңейту, азаматтарды соттан тыс банкроттық рәсімін қолдану туралы өтінішке қосымша құжаттар беруден босату, төлем қабілеттілігін қалпына келтіру жоспары бекітілгеннен кейін борышкердің шетелге шығуына тыйымды алып тастау. Әзірге бұл тек ұсыныс қана, заңды күшіне енген жоқ. Фариза Асылбекова, Зарина Беккалиева, Жүрсін Өмірзақ, Данияр Жұмағұлов, Бекжан Төлебек, Көкше ақпарат.